Assalamu alaikum kardeşler. Bugün 11.48 2025 yılı Voltumlay servis mekemesi. Әлі күнге дейін мәселенің ешқандай шешімін таппай жатыр. Балдардың аштық жатқаны бүгін бір күн болды. Міне балдардың жағдайлары нашарлап жатыр. Скорлар келіп жатыр. Тек давлениесін өлшеді. Давлениесі 180-ге көтеріліп жатыр балдардың. Түрлері әбіржіп кеткен. Мына балдардың осылай жатқанына үкімет қалай шыдап, қалай қарап отыр екен? Үкімет қайда екен? Қалдардан білмей ма?